704-ші есеп берілген өрнектің мағынасы болатындай айнымалының мәнін тап деді. Мүмкін болатын мәндерін табамыз, мүмкін болмайтын мәндер бар, мүмкін болатын мәндер бар. Так, енді қарандар. Кеше де айттық, қандай-қандай амалдар бар: қосу, азайту, көбейту және бөлу. Мүмкін болатын болмайтын мәндері осы дәл бөлуге байланысты іздейміз. Себебі қосу, азайту, көбейту амалдарында кез келген санды кез келген санға қосуға да, азайтуға да, көбейтуге де болады. Бірақ кез келген санды нөлге бөлуге болмай қалады. Кез келген санды нөлден басқа кез келген санға бөлуге болады, бірақ дәл нөлге бөлуге болмайды. Сол үшін ерен бөлу амалын іздейміз. Міне, бұл жерде бар екен. Енді 47-ні бөлеміз неге? Мына жақшаға, иә. Ал бұл жақша бізде 0 шығып қалса, бөле алмай қаламыз. 0-ден басқа сан шықса мына жерден бөлуге болады. Сөйтіп мына өрнектің бір мәні болады, мағынасы болады. Ал 0 шығып қалса, мына жерде 47-ні 0-ге бөле алмаймыз да, мына өрнектен бір сан шықпайды. Мына өрнектің мағынасы болмай қалады. Сол үшін мына өрнектің мағынасы болмайтын жағдайын іздейміз ғой. Яғни мынаны 0-ге теңестіреміз ғой. Қай кезде 0-ге тең болады, соны көреміз. Жақшаны, иә, x қосу y тең бол 0 деп. Енді 0-ге тең болмау керек қой, иә. Себебі 0-ге тең болса мағынасы болмайды. Сол үшін тең емес деп жазып қоямыз. Енді мына жерде не қоямыз? Бұл жерде екі айнымалы бар екен, иә. X қосу y тең емес 0 дейді. Бұл нені білдіреді? Қандай сандардың қосындысы 0-ге тең болады? Ойланып көріңдерші. Қарама-қарсы сандардың қосындысы 0-ге тең болады. Сонымен жауабы, егер мына екеуі қарама-қарсы болса, мысалы мынау 5, мынау минус 5 болса, қосындысы 0 болады. Мынау 9, мынау минус 9 болса, мынау минус 65, мынау 60 болатын болса, қосындысы 0-ге тең болады. Ал бізге 0-ге тең болмағаны керек. Сол үшін мына айнымалылардың өрнектің мағынасы болатындай мәндері қандай болу керек? X пен Y бір-біріне қарама-қарсы сандар болмау керек, иә? Сонымен X пен Y не болмау керек? Бір-біріне қарама-қарсы сандар болмау керек. Мына өрнектің мағынасы болу үшін. Түсінікті? Ары қарай кеттік екінші есеп. Тағы да не іздейміз? Бөлуді іздейміз. Бөлу, иә. 17 бөлеміз мынаған. Бөлудің оң жағында тұрған өрнек не болмау керек? Яғни бөлгіші 0 болмау керек. X минус 8-іміз 0 болмау керек. Тағы да бөлу бар ма? Бірде бөлу бар екен. Онда 19-ды мынаған бөліп тұрмыз ғой. Яғни бөлгішіміз Y плюс 16 айнымалы бар құрамында, иә. Y қосу 16-мызда мына өрнекте, мына өрнекте 0-ге тең болмау керек. Мына өрнектің мағынасы болу үшін, иә. Енді осы жерден x табамыз ғой. X-ын қандай мәнінде мына өрнек 0-ге тең болады? X тең болады мынау азайғыш, азайтқыш айырманың мәні. Азайғыш табу үшін азайтқыш пен айырманың мәнін қосуымыз керек қой, иә. 8 пен 0-ды қоссақ не болады? 8 болмай ма? Сонда x 8-ге тең болса, мына өрнек 0-ге тең болады екен. Ал бізге 0-ге тең болмау керек қой. Сол үшін мынау 0-ге тең болмау үшін x 8-ге тең болмау керек. Сонда мынау x айнымалысының бір мүмкін болмайтын мәні. Себебі бірге 8-ді қойсақ, мына өрнек 0-ге тең болады да, 17 0-ге бөле алмаймыз. Мына өрнектің мағынасы болмай қалады. Ары қарай y неге тең? Қосылғыш қосынының мәні. Белгісіз қосылғыш табу үшін қосынының мәнінен белгілі қосылғышты азайтамыз. Яғни 0-ден 16-ны азайтамыз. Немесе 0-ге минус 16-ны қосамыз дейміз. 8-ден не шығады? Минус 16 шығады, иә. Енді y минус 16-ға тең болатын болса, мына өрнектің мәні 0-ге тең болады. Ал тең болмас үшін y минус 16-ға да тең болмау керек. Сонда y минус 16-ға тең болмаса, мына өрнек 0-ге тең болмайды. Егер нөлге минус 16-ты қойсақ, қосындыдан 0 шығады да, 19-ды 0-ге бөле алмай қаламыз. Сөйтіп мына өрнектің мағынасы болмайды. Біз сонда айнымалылардың мына өрнектің мағынасы болмайтындай мәндерін таптық. Олар мына екеуі. Ал қалған мәндерде не болады? Айнымалылардың x пен y-дің қалған мәндерінде өрнектің мағынасы болады. Сонымен жауабы x 8-ге тең болмау керек, y
минус 16-ға тең болмау керек. Қалған бәріне тең болса болады. Бұл айнымалардың орнына қалған басқа сандарды қойса бола береді. Кез келген басқа санды. Кеттік ары қарай. Бөлу амалы бар екен, бірақ бөлгішіміз анық, нақты 4 сан. 4 дейді. Берген шыққан кез келген санды 4-ке бөлуге болады. Оған онда болды болмен бәрі шешілді. Мерде бөлу амалы бар. X-ті Y-ге бөліп тұрмыз, е? Бірақ Y-іміз не болмау керек? 0 болмау керек. Себебі санды 0-ге бөлуге болмайды ғой. Сол үшін Y тең емес 0. Бірден табылды, е? Y-тің орнына 0-ден басқа кез келген санды табуға болады. Соның жауабы Y 0-ге тең болмау керек. Мына өрнектің мағынасы болу үшін. Арғы. 4-ші бөлу амалы, е? Бөлдің оң жағында тұрған сан бөл өрнек, е? Бөлгішіміз не болу керек? 0-ге тең болмау керек. Қайтадан 39x плюс 19 тең болмау керек 0-ге. Сосын мерде көбейту амалы тұр, е? Қосу амалы тұр. Бөлу жоқ мерде. Болды. Ары қарай ештеңе іздемейміз, тек қана бөлуге қатысты. Бөлгішіміз бөлдің оң жағында тұрған өрнек 0-ге тең болмау керек. 39x тең қосылғыш, қосылғыш қосының мәні. Белгісіз қосылғыш табу үшін қосының мәнінен белгілі қосылғышты азайтамыз. 0-ден 19-ды азайтамыз. Егер айырма түрінде қарасақ, 0 мен 19-дың айырмасы. Егер қосынды түрінде қарасақ, 0 мен минус 19-дың қосындысы. 0 мен минус 19-дың қосындысынан не шығады? Минус 19 шығады. 19, е? Енді көбейту амалы тұр. Көбейткіш, көбейткіш, көбейтінінің мәні. Белгісіз көбейткіш табу үшін көбейтінінің мәнін белгілі көбейткішке бөлуіміз керек. Яғни x тең болады минус 19 бөлінген 39. Енді теріс санды 10 санға бөлсең, теріс сан шығады. Сол үшін минусты жалпы қоя саламыз, бөлшексіз санысамыз, 19 бөлу 39 деп жазсаламыз. Қысқармайды, бұрыс бөлшек емес, аралық санға да айналмайды, дәл осылай қала береді. Сонымен x-тің, егер x-іміз минус 39-дан 19-ға тең болса, мерде, иә? Мына өрнек неге тең болады? 0-ге тең болады. Ал бізге 0-ге тең болмағаны керек. Онда x маған тең болмауы керек дейміз. Осылай, осылай. Егер x минус 39-дан 19-ға тең болмаса, мына өрнектің мәні 0-ге тең болмайды. Егер мынау 0-ге тең болмаса, онда мына өрнектің мағынасы болады. Сонда жауабы x тең емес минус 39-дан 19-ға. X-тің орнына осы саннан басқа кез келген санын қойсақ мерге, мерге, иә? Мына өрнектің мағынасы болады. Ал нердегі y кез келген санға тең. Кез келген санға тең. Себебі кез келген санды кез келген санға қосуға болады. Сонымен бүгінгі есеп аяқталды, балалар. Назар қойып тыңдағандарыңа рахмет. Сау болыңдар.